Бүгін Петропавлда 3-ші өңірлік инвесторлар кеңесі өтті. Маңызды жиынға алыс жақын шетелден 200-ден астам мейман келді. Олардың қатарында Қытай, Ресей, Италия, Литва сынды мемлекеттердің қалталы азаматтары бар. Бұл жандар алдағы уақытта Теріскей өңіріне қаржы құйып, бір қатар жобаларды іске асырмақ ниетте. Жоспарлар мен пленарлық отырыста бөлісті, тақырыпты әріптесім Риат Шони тарқатады. Солтүстік Қазақстан облысының инвестициялық потенциалы жоғары, бірақ қаржына қай салаға құйған дұрыс бола және ұсынылған жобалар Теріскей үшін несімен тиімді. Осы және өзгеде мәселелері дәл қазір 3-ші өңірлік инвесторлар кеңесінде егжей-тегжейлі талқыланбақ. Бұл маңызды жиынға алыс жақын шетелден 200-ден астам мейман келіп отыр. Бұл жандар алдағы уақытта Теріскей өңіріне қаржы құйып, бірқатар жобаларды іске асырмақ ниетте. Маңызды жиынға қатысуға келген делегациялардың қатарында Қазақстандағы Литва Республикасы елшілігінің 3-ші хатшысы Адомас Давалга да бар. Мейман өз мемлекетіндегі кәсіпкерлердің мүддесін таныстыруда. Ол жақтың қалталы азаматтары өңіріміздің бірқатар салаларына қызығушылық танытып жатыр екен. Литваның инвесторлары қазақстандық бизнесмендерге істерін дөңгелетуге атсалысып, Еуропа нарығына шығу үшін қол ұшын созуға дайын. Әріптестік орнатып бірге ұстандыруға бел байлап отырмыз. Қазіргі таңда университеттеріңізбен де жақсы қарым-қатынастамыз. Бұдан бөлек көлік логистикасы, ауыл шаруашылығы саласы, металл өңдеу сынды өнеркәсіптерге қызығушылық танытудамыз. Себебі Литва табиғи минералдармен мақтана алмайды, ал сіздерде оның қоры мол. Инвесторлар кеңесіне келген меймандардың назарына өңір аудандарының көрмесі ұсынылды. Қалталы азаматтарға аудандарда қай салаға қаржы құюға болатындығы туралы айтылды. Мәселен, Есіл ауданда жел генераторын орнатуға мүмкіндік бар. Бұндай қондырға әзірге Новоникольская селосында ғана жұмыс істеп тұр. Инвестор іздеп жатқанымыз өзіміздің Есіл ауданында, солтүстік Қазақстан облысында ветроустановка, тоқ шығар, электр энергия шығаратын жерге өте біздікі жақсы жер екен. Соны қазіргі инвесторлығы келіп қарап атыр, өзіміз менде үкіметтен бір көмегі бір тарифті бір заңда қойса, сосын олар өздерінің экономиканы санап, салмақшы болып жатыр. Өңіріміз жайлы толыққанды ақпарат шетелдің қалталы азаматтарына пленарлық отырыста айтылды. Меймандар алдында аймақ басшысы Құмар Ақсақалов сөз сөйлеп, облысқа инвестиция тарту бойынша қойылған міндеттерді баяндады. Исполняя поручение главы государства, елбасы тапсырмасына сай біз инвесторларды тарту мен инвестициялық климатты жақсарту бойынша кеңес құрдық. Кеңес жұмысының басым бағыттарының бірі ол қазір өңірде істеп жатқан қалталы азаматтар мен әріптестік орнатуға ниет танытқан жандардың құқығы мен мүддесін қорғау. Бүгінгі отырысқа 7 мемлекеттен 200-ден астам мейман келді. Алдағы уақытта инвесторлар кеңесін 90 сайын ұйымдастыруды жоспарлап отырмыз. Бұдан соң сөз кезегі облыс әкімінің орынбасары Дәурен Жандарбекке берілді. Ол өңірімізде қазір қалыптасқан инвестициялық климат жайында баяндады. Бүгінде шетелдік бизнесмендер экономиканың басым секторларында жобаны жүзеге асырғанда корпоративтік және жер салығынан 10 жылға дейін босатылады. Бұдан бөлек мемлекеттік бағдарламалар аясында субсидия алу мүмкіндігі де бар. Тағы жиында ауыл шаруашылығы саласы да сөз болды. Ауыл шаруашылығы өндірісінде бүгінде жұмысқа қабілеттілердің 1/3 бөлігі еңбек етуде. Өткен жылы қамбаға 5 миллион тоннадан астам астық құйылды. Орылған алтындарды сақтауға тиісті жағдай жасалынған. Барлық элеваторлардың жалпы сыйымдылығы 6 миллион тоннадан астам. Жыл сайын өңіріміз 1,5 миллион тонна астықты экспорттайды. Бұдан бөлек Айыртау ауданында ресейлік инвесторлармен бірлесе майлы дақылдарды тазартуға, кептіру мен сақтауға арналған кешен тұрғызылып жатыр. Тағы өңірде Қытайдың қалталы азаматтарының қатысуымен Тайынша ауданында майлы дақылдарды қайта өңдейтін зауыт ашылды. Оған 6 миллиард шетелдік инвестиция құйылды. Кәсіпорын жылына 300 тонна шикізатты қайта өңдеуге қауқарлы. Қытайлықтарды сәтті жүзеге асқан жоба қызықтырған көрінеді. Аспан асты елінің инвесторлары солтүстік аймақпен әріптестік орнатуға құлшыныс танытып отыр. Мәселен, қытайлық Шиян Дэруй Гонг Маоцо компаниясы Петропавл қаласында КАЗ автомобиль машиналары мен қондырғылары индустриалды паркі жобасын жүзеге асырмақшы. Ол Есіл өзенінің бойында, облыс орталығының солтүстігінде орналасады. Аумағы 500 гектарды құрайды деген болжам бар. Бүгін аспан асты елінің өкілі өз жоспарымен отырыста бөлісіп, Петропавл қаласы әкімшілігімен әріптестік орнатуға дайын екендігін айтты. Біз машина мен қондырғылар жасауды зерттейтін ең озық база құруды көздеп отырмыз. Жобаның алғашқы кезеңінде өзге қытайлық кәсіпорындармен стратегиялық әріптестік орнатылады. Алдыңғы қатарлы компаниялардан түрлі машиналардың бөлшектері мен қондырғыларын сатып алып, осында құрастыратын боламыз. Бұның арқасында 3-4 мың жаңа жұмыс орны ашылады. Сондай ақ Қазақстандағы өнеркәсіптің дамуына тың серпіліс береді. Ал жобаның екінші кезеңінде жұмысшылардың баспана мәселесі шешілмек. Ол үшін алыс емес жер
жерден жаңа қалашық салуды көздеп отырмыз. Бұл жоба Қазақстанның нұрлы жол бағдарламасы мен Қытайдың бір белдеу, бір жол стратегиясы аясында жүзеге асырылмақ. Бүгін аспанасты елінің өкілі пленарлық отырыстан кейін Петропавл қаласының әкімі Марат Тасмағанбетов пен шаһар аумағында машина жасау кластерін құру жөнінде сомасы 65 миллиард теңге тұратын меморандумға қол қойысты. Енді келер жылы облыс орталығында қытайлықтардың ауқымды жобасы іске асырыла бастамақ. Идет разработка проектной сметы. Қазіргі таңда жобалық сметалық құжаттамалары жасалып жатыр. Алдағы уақытта бұл келісім қаланың әлеметтік экономикалық дамуына үлкен оң өзгеріс әкеледі. Бүгінде бірлескен кәсіпорын ашылып, қалада өкілдігі пайда болды. Біз өз тарапымыздан жер учаскесін беріп отырмыз. Қытайлықтар жерлестерімізді машина жасау кластеріне үйретіп, оларды жұмыспен баспанамен де қамтымақ. Бұған қоса кәсіпорын аумағында демалыс аймағы да пайда болады. Жалпы пленарлық отырыстың соңында өңір аудандарының әкімдері шетелдік және отандық инвесторлармен 11 меморандумға қол қойысты. Риат Шони, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.